Қытай астанасы Бейжіңнің Чаоян ауданындағы қоймалардың бірінен өрт шығып 11 адам қаза тапты. Тағы бірнешеуі жараланған. Тілсіз жау нысанның 500 шаршы метр аумағын шарпыпты. Оқиға орнына жеткен 13 өрт сөндіру бригадасы алапат жалынмен 2 сағаттай арпалысқан. Соның нәтижесінде ондаған адам құтқарылды. Апаттың себебі әзірге белгісіз. Оның мән-жайын анықтау мақсатында қойманың екі қожайыны қамауға алынған.